9-10 қазан күндері Алматы қаласында Асыл Домбыра ақындар айтысының супер финалы өтеді. Барлығы 18 ақын асыл тастармен көмкерілген домбыраның егер атану үшін сайысады. Қапы қалмаңыздар. Билеттер Алатау дәстүрлі өнер театрының кассаларында сатылады. Айтысты тікелей эфирде Асыл Тас ТВ YouTube арнасы көрсетеді. Қазіргі таңдағы халықты алаңдатып отырған, халықтың басына төніп отырған індет кезінде, мысалы, 1,5-2 жыл болып қалды ғой. Жақын араласып жүрген қаламдастар кетіп жатыр бірінің артынан бірі. Соларға топырақ сала алмайтын болдық. Айтыстың қаранары болғаныңызға өзіңіздің 40 жылдан астам уақыт өтті. Осыны жасанды айтыс қылып берген жоқ қой деген бір қауіп бар. Көшетті отырғызғандай бір айтыстар пайда болып кетті. Қазіргі ақындарды ойбай, бұлар жағымпаздар, Нұр Отанның ақындары. Биліктің сөзін сөйлейді деген кінә қойып кетеді. Қазіргі таңдағы ана тіліміздің жағдайы. Бізден басқа бірден бір ел жоқ екен әлемде. Өзінің парламенті мәжілісін өзге елдің тілінде өткізетін. Қоғамның беті бұрылмай тұр. Тілін қалыптастыратын ортаның барлығы орысша сөйлейді. Күресу керек. Бұл күрескерлердің заманы. Күресетін адамдардың заманы. Дивандағы батырлардың емес. Мен бүгін жалпы өзгерістер туралы сөйлескім келеді дейсіз бе, жаңа сұрақтар қойғым келеді өзгерістер туралы. Себебі өмір бір орында тұрмайды ғой. Көп нәрсе өзгеріп тұрады, содан кейін соған байланысты сіздің енді тұлға ретінде қалыптасқан азамат болғаннан кейін сіз сол өмірдегі өзгерістерге өзіңіздің ішкі көзқарасыңызды қалай өзгертесіз деген сияқты заттарды сұрағым келеді. Мысалы, қазіргі таңдағы халықты алаңдатып отырған, халықтың басына төніп отырған індет кезінде, мысалы, міне 1,5-2 жыл болып қалды ғой. Соған байланысты, мысалы, осы өмірге деген көзқарасыңыз, өмірдегі бір заттарға деген түсінігіңіз өзгерді ме осы карантин барысында? Енді жалпы қазақ халқы өзі өмірге бейім халықпыз. Қалай қайта құрамын десе, қайта құрылдық. Мына соңғы өзің айтып отырған жылдардағы індетке байланысты да өмірімізде көп өзгерістер болып жатыр ғой. Соның бәріне лайықтана білетін халықпыз енді. Сол өзгерістер біздің де басымыздан өтіп жатыр. Көзқарастарың өзгереді бір мәселелерге. Енді анау айтқан жасты емеспіз, бәлендей күрт өзгеріп кетуге де онша ықыласымыз болмайды дегенмен біраз тіршілігімізге өзгерістер енді. Мына енді елдің бәрі бірдей емес қой. Мысалы талап қойып жатыр, үкімет талап қойып жатыр, мемлекет санитарлық дәрігерлер талап қойып жатыр, мына той томалақты тоқтата тұрайық, асты тоқтата тұрайық, кішкене амандықтың қамын ойлайық дегенге көнбей жатқандар да көпшілік. Мен соны түсінбеймін. Мысалы қалай осындай жан жақтың бәрінен шектеулер қойылып, дерттің қатері аяқ бассаң алдынан шығатын кезеңде қалай той жасауға болады? Бұл өзіңнің басыңды ғана бәйгеге тігу емес, сенің жаңағы шақырғасын қазақ бар адам аз жоғанды, жаңағы ресторан кафедердің артынан кіретін тойларға, жасырын жиындарға, солардың бәрінің басын бәйгеге тігу ғой. Мына теледидардан әр жерден шығып жатыр ғой, дронмен түсірілгендер. Түсіріп жатқан кезде жаңағы топ келіп, тексеретін топ келіп қалған кезде тырағайлап қашып жатқандар. Мен осыны түсінбеймін, неге соншама тәуекелге барамыз? Мысалы мен өзім осы бір апта бұрын балдызым үйленді, туған балдызым Қапшағайда. Бармай қойдым, айтты бәрін мен тойға барамын деп тәуекелге бара алмаймын. Енді осы 2-3 күннен кейін тағы бір балдызым үйленіп жатыр, соған қылғынып шақырып жатыр, үлкенімізсің ортамызда бол деп тағы бармайын деп отырмын. Той табылады ғой, бірақ өмір бір уақыт, оны қатерге тігудің не қажеттігі бар? Осындай өзгерістер ғой өміріміздегі. Енді осы ең басты мәселе болып тұрған қазіргі өзгерістер осы болып тұр.
енді өлім жітімге де мысалы үшін бармау деген бір күнә сияқты қалыпта қабылданды ғой кезінде. Қазіргі уақытта оны да мысалы үшін халық басқадай қабылдап, басқадай түсініп жатқан сәттер бар сияқты. Өлім деген өзі құрметтеу керек өлімді. Бірақ мына жағдайда құрметтей алмайтын жағдайға келдік қой. Осы жақын араласып жүрген қаламдастар кетіп жатыр бірінің артынан бір. Соларға топырақ сала алмайтын болдық. Оған түсіністікпен қарайды енді. Басқа амал жоқ қой енді. Не істей аласың? Енді тіпті мынау асыл домбырамыздың ақтық кезеңінде осыған байланысты. Соны айтшы. Шегеріп отырмыз ғой. Биыл бұл өзің бастаған үлкен жоба еді. Асыл домбыра деп. Әуелі 4 айтыс болды деп, аяғында 5 айтысқа айналып кетті. Соның өзі 4 жылдай отырмыз ғой енді. Жобалап жоспарлап қойған шаруаның барлығы қисыны келмей жатыр. Бірақ өмірдің талабы осылай болғасын амал жоқ қой енді. Не істейді біз оған? Әрине халықтың аманшылығын ойлағаннан кейін соған барып отырмыз. Ал енді жалпы 50 жылда ел жаңа дейді ғой Жүрсін аға. Ол жайлы біз соңғы 1-2 жылда қазір тілге тиек еттік. Ал мынау айтыстың басы қасында жүріп, айтыстың қаранары болғаныңызға өзіңіздің 40 жылдан астам уақыт өтті. Ол да бір 50 жылға жуық кезең. Осы 50 жылда айтыс көз алдыңызда бір өзгергені болды ма? Өзгерді, әбден өзгерді. Дулатты, сен білмейсің ғой, өзді сен жоқты шығарсың. 74-ші жылы бастаған мен мұны. Облыста, Жезқазған облысында жүріп. Содан кейін қазақ теледидарында бас редактор болып келгеннен кейін мұны енді республикалық масштабта өткізуге мүмкіндік туды. Сонда әйтеуір бір қуаныштысы сол мүмкіндікті қапы жібермей 84-ші жылдан бастап облысаралық айтыстар басталды. Енді ол 84-ші жылдар кешегі дәстүрді білетін, айтыстың әргі бергі тарихын білетін үлкендердің көзі тірі кез екен. Қазір Манап Көкөніп деген халық ақыны болды. Шымкентте Көппай Омаров дейтін бір сұрапыл жүйрік болды. Қалихан Алтынбаев, Көкен Шәкеев Көкшетауда. Міне осылар сол біз бастаған айтыстың жалауын көкке көтеріп, айтыстың бұрынғы сақталған үлгілерін көрсетті. Ол кездегі айтыстарды қазіргі айтыстармен салыстыруға болмайды. Барлығы сақтаулы тұр ғой бейне жазбада. Ол кезде шынайы айтыстар болды. Өзім айтқан ғой, айтыс деген сөздің барымтасы деп. Сол сөздің барымтасын олар барлық үлкен деңгейге жеткізіп айтысатын. Олардың енді ол кеңестің кезі еді ғой. Айтысқа қойылатын талаптар да болды енді бұрынғыша. Жаңағы социалистік жарыстың қорытындылары, жаңағы бір облыс екінші облыспен айтысса, сол облысқа барып ақындар күні бұрын аралап танысып, елмен, жермен, шаруамен танысып, көз көрген кемшіліктерін ортаға салып айтатын. Соған жаңағы облыстың ақыны қолма қол жауап беріп, қорғанысқа көшіп, өзі де ана облысқа барып келген ояқтың да жаңағы шаруасындағы бар кемшіліктерді тізіп айтып, жауаптасып айтысатын. Бердіңге де олар енді айтыстың сахнасынан өтті, жастар үлкен кісілер өмірден де өтіп кетті. Жаңа толқын келді. Жаңа толқын келді, мен сізге айтайын, 25 жылдың көлеміндей болды. Сол оқиға ортада айтыс қаншама өзгеріп жатыр. Мынау сауатты ақындар, енді бұрынғы сауатсыз деп айтуға болмайды, бірақ қазіргі деңгейдегі білім алған ақындар, студенттер, аспиранттар, магистранттар, ғылым кандидаттары айтысқа келді. Олар қазіргі жазба поэзияның да тамырын ұстап отырғандар айтыстың өлеңін соған лайықтады. Өлеңнің техникасы деген бар ғой енді әдебиет несінде. Соны қатты меңгерген ақындар келді. Балтырасы бұзылмайтын ұйқастармен айтатын. Одан кейінгі бір дәурен Заготовка дейді ғой, күні бұрын дайындалып келетін бір ғұрып пайда болды. Анау не десе мен мұны айтамын ғой деп күні бұрын жазып жаттап. Әрине мен күмәнім жоқ, осы күнге айтысып жүргені қазір 200-ге жақын бар екен. Солардың кез келгені суырып салып айта алады. Бірақ анаған қарай көндіккеннен кейін сол дайындық мәселесі көп басып кетіп кейде жаңағы шаппа шап қолма қол жауаптасып айтысудан гөрі бұрын дайындап қойған жұптап қойын
жұптап қойған сөзін айтатын ақындар көшті бастай бастады. Бұлардың да 4-5 легі өтті. Айтыс интеллектуалдық сайыс қайнарды. Міне осыны ойлап отырсам, мен кейде шошимын осы айтысты дамытамыз деп, осыны жасанды айтыс қылып берген жоқ па деген бір қауіп бар. Жаңағы көшетті отырғызғандай бір айтыстар пайда болып бітті. Соны өзің білесің, соның алдына тосқауыл қою үшін соңғы жылдары мына ақындарды күні бұрын жұптауды да барып, жеребі арқылы сахнада қолма қол жұптау арқылы айтысу деген бір тәсілді шығардық. Осы қайта айтысты бұрынғы табиғи қалпына оралтуға кішкене септесім болып жатыр. Ал енді мен енді мыңдаған айтыстың ішінде отырдым, жүздеген ақын алдымнан өтті. Бір ақындардың дәурен жүретін кезі болады екен, бір мезгіл, бір әр ақындарды. Мысалы, жаңағы 90-шы жылдардың ортасынан бастап, Мұхамеджан Тазабековтің дәурен жүрген айтыс болды. Бұл өлеңді аса көркем бояулармен айшықтап, кісінің қиялына келмейтін, жазба ақындардың аузына түспейтін сөздерменен айтысты ажарландырды. Көп ақын солай айтысатын дәурен болды. Сол кезде Әзімбек Жанқұлиев деген марқұм болып кеткен ақын болды Жамбылдан. Ол айтысқа әуен саз әкелді. Ол оның сөзін емес, жұрт әуеніне құмар болды. Өте сұлу саздар. Онан Аманжол Әлтаев келді. Бұл енді арқаның сал серілерінен қалған жұрнақ қара өлеңнің үлгісімен айтысады көбіне. Көбіне аяқ асты сөз тауып айтатын ақын. Қазіргі айтыстың ішінде Аманжолдың мектебінен өткен бірталай жастар жүр. Аманжолдың мақамына салады, Аманжолдың жағы жауаптасу әдістерімен кірген. Енді онан бері де қанша ақындар шықты. Мұхтар Ниязовтар келді, Рүстем Қайыртайлар келді, көп қой қазір Еркебұлан Қайназар. Бұлар жаңағы интеллектуал поэзиямен суырып салмалықтың арасынан жол тауып, екеуінің басын қосып, айтысқа бір жаңа екпін леп әкелді. Қазіргі айтыстарды мысалы, соны 80-шілік айтыстарымен салыстыруға келмейді. Өйткені айтыстың интеллектуалдық деңгейі өсіп кетті. Бұлар қазіргі интернет бар, әлемде не болып жатқанын бәрін тамырын басып ұстап көріп отыр. Соны өлеңге қосады. Мынау Ринаттар мысалы кезінде халықтың қошеметіне бөленді. Өйткені бұл кішкене тыйым бар кезде, сөзге қарауыл қойылып отырған кезде қоғамдағы болып жатқан ащы шындықтарды бетке айтумен ерекшеленді. Айтыс қалай болғанда қоғамдағы қордаланған ойларды қопару арқылы халыққа айтыстың міндеті мәселе шешу емес деп айттым мен. Айтыстың мәселесі мәселені ортаға қой, ой тастау, ойға қозғау салу. Мысалы Ринат сияқты ақындар осы талаптарға жауап берді кезінде. Енді қазір биыл тәуелсіздігіміздің 30-шы жылы айтысқа Совет кеңестің кезінде цензура болды. Ананы айтпайсың, мынаны айтасың. Қазір ондай жоқ деуге де болады енді. Ешкімнің аузына ешкім қақпақ қойып жатқан жоқ. Жалпы қойылатын талаптар белгілі. Жаңағы Ринаттардың шындық деп халықты дүрілдеткен кезеңдер өтіп кетті. Қазір ешкімді ондай шындықпен таң қалдыра алмайсың. Өйткені оның барлығы ас үйде ғана айтылмайды, көшедегі митингіде де басқа басқа жерлердің бәрінде де ашық айтылып жатыр. Сондықтан оның да уақыты өтіп кеткен сияқты. Ендігі айтысшы, қазіргі айтыстың ең басты ерекшелігі көркем айта білу, сосын суырып салып айта білу. Айтысқа әзіл қалжың болу керетін болды қазір. Бұздығы сияқты жан саялардың Мақсат ахановтардың айтыстарындағы қалжыңдар, Жандарбек Бұлғақовтың айтуындағы қалжыңдар айтыстың қаймағына айналды. Солай бүкіл енді айтыстың қанша дейік 200-300 жылдық тарихы болса, сол уақытта жиналған тәжірибенің қорытындысы ретінде айтыстар кішкене шоу элементтерін бойына сіңіре бастады. Дәстүрлі айтыстардың үстіне қазір мүлдем басқа айтысқа жол ашылды. Соның дәурені жүріп тұрған кез. Енді қоғамның сұранысы да соған келіп тұр ғой қазіргі. Көрерменнің, жанкүйердің талаптары да соған келіп тұр. Көрермен де әртүрлі.
әлеуметтік желіде түрлі комментарийлер, пікірлер айтылып атады ғой. Сен қазіргі ақындарды, ойбай, бұлар жағымпаздар, Нұр Отанның ақындары, биліктің сөзін сөйлейді деген кінә қойып етеді. Ол да, немесе шығару ғой деп ойлаймын. Айтыстан рухани эстетикалық ләззат алудың орнына біз жаңағы басқа бір дүниелерді аңсаймыз. Анау жоғарыда жүрген билікте отырған азаматтардың енді бәрі бес қолдың саусағындай әртүрлі ғой. Солардың жаңағы кінәсін бетіне басып, солардың шамына тиетін сөз айтып жатқан ақын ғана тәуір деп ойлайды. Сондай тараптар ойлады. Бұл күн өтіп кеткен тараптар. Оның қазір ешкімге де керегі жоқ. Осындай. Енді өз басым мысалы үшін ақындардың керемет айтыстарын көрген кезде рухани ләззат алып, өзімді өзім бір жоғары деңгейге өткендей сезінемін де, ал енді біреуді жамандаған, біреудің артын ашқан сөздер енді әркімге әртүрлі адамның талабына байланысты ғой, кім не іздесе соны табады. Көрерменнің деңгейі де өсу керек. Иә, әрине. Біз мысалы осы айтысты қанша 30-40 жыл дейікші, сол көрерменді де тәрбиелеп алдық қой деп ойлаймын айтыстың тыңдаушыларында. Негізгі көрермендерді, халықты, жоғары тараптарды қалай қоюды да біледі, оны қалай орындалып жатқанын да түсінетін көрермендер бар. Біз сол жаңағы парасат пайым өскен көрермендердің ыңғайына қарай жығылуымыз керек қой деп ойлаймын. Ақындар да соны қолдайды. Осындай. Тұрсын аға, өзіңіз сияқты басқа да ағалармен әңгімелескен кезде енді көптен көп қоятын сұрақтарының бірі достыққа байланысты да мен. Әрбір ер азаматтың өмірінде орын алатын дос деген сөз, достық деген ұғым түсінік ерекше. Енді менің жаңағы жалпы өзгеріске айланып келген кездегі сізден сұрағым келіп отырған нәрсе. 20-30 жасындағы Жүрсін ағамыздың достық деген сөзге қарым-қатынас түсінігі өзгеше, қазір 70-ден асқан кездегі Жүрсін ағамыздың достық деген сөзге деген түсінігі өзгеше шығар деп өзім пайымдаймын. Өзгерсе сол не өзгерді? Қалай өзгерді? Сол туралы айтып бересіз бе? Жас кезімізде біз достық дегенді жолдастықпен арасынан жайырмай дегенбіз. Қатар жүрген, қиқуласқан жігіттердің бәрін дос деп ойладық. Келе-келе оның да қадірі кетеді екенде шын дос қалу керек. Ол жаңағы сенің жаныңды түсінетін, қиналғанда қасыңнан табылатын, қол ұшын созатын, демейтін, жебейтін достың жолын бір бөлік. Ондай дос адамды көп болмайды. Мәшһүр Жүсіптің де осы туралы пікірі бар екен, жақында оқыдым. Ақыреттік дос деген басқа нәрсе. Ол дос азаяды екен. Әуезовтің де үйінде шын дос деген ит болды. Ол кісі де сол жаңағы достардың азайған кезінде итке шын дос деп қойған ғой. Ана басқа достардың Әуезовпен алысқандар көп болды ғой, сүрінтем деп қаржы жазып сол достардың сейлеген кезінде ол кісі де достықтың қадірін білген, достың жөні бір бөлек. Мен досым жоқ менің деген өлең жаздым, осы әлеуметтік желілерде жүр. Мұқағалидың бір сөзін алдым да шын мәнісінде жоқ емес қой, бар, бірақ жаңағы сенің қадіріңе жететін, арман тілегіңді аңсарыңды ұғатын, шіркеулік айналып қасыңнан табылатын, айтпай ақ түсінетін шын деген достар азайған кез қазір. Оның үстіне мынау енді заман өзгеріп кетті, бірақ қай заманда да негізгі критерийлер сақталған ғой. Қазіргі заманда дос болып кету де қиын болу керек адамдар мен адамдардың. Өйткені мына нарық заманында неше түрлі есеп қисаптар ортаға түсті, әркім жанталасып өзінің қамын ойлайтын жағдайға келіп қалдық. Бұл қасірет, қасірет болғанмен өмірдің шындығы. Өзіптің шын досындай достар сирек қазір. Мен бірақ қуанатыным бар өзім. Біз ана 69 жылдың абитуриенттеріміз ғой. Сол 69 жылдан бері жұбымыз жазбай жатқан 6 досым бар. Менімен 7-уміз. Бәрі Астанада көбісі қазір. Солар бір бірімізді сүйеу, тіреу боп келе жатырмыз. Бәрі де қазақтың руханиятының көшінің басында жүрген жігіттер. Анау Тұрсын Жұртбай мысалы қандай, барлық сарадан ғұлама ғалым деп есептейміз өзіміз. Журналистиканың корифейі Жанболат Ауыпбаев, журналистика ғылымының көшін бастап келе жатқан Намазалы Машев,
поэзиядағы жүйрігіміз Несіпбек Айтұлы аударма саласында өзінің мектебін қалыстырған Есен Сапуанов деген жігіт мына көркем эссе жазудан шеберліктің шыңына көтеріліп соңғы кезде қайта-қайта кітап шығарып жүрген Сәлібек Жамкент деген достарымыз жұмыс жазбай келе жатырмыз бір-бірімізге адалдығымызды сақтап біреулер қисынсыз кінә тағып жатса сол қорғаштап қорып досымызды шығарып міне осындай достықты мен жақсы түсінемін отбасындағы аралас-құралас бала шағамыз бір өскен өзіміздің осал тұстарымызды да білеміз озық тұстарымызды да білеміз соның бәрін есепке алып отырып сабырлы байыпты арақатынасқа көшінген осындай достар өміріңді де көркейтеді кішкене мазмұн береді ана досым не деп қалар екен деп бір шаруа істесең болмаса мына досым не айтар екен деп бірдеңе жазсаң соға елеңдеп отырамыз алаңдап отырамыз міне осындай достың орны бөлек қой ондай достық болмаса өмірдің де мағынасы азайып қалар еді енді осы жетеуіңіздің достығыңызды естіп те көзбен көріп те риза болып жүреміз енді бізде сондай бір 70-ге дейінгі 80-ге дейінгі 90-ға дейінгі достығымызды бала күнінен сақтасақ деген арман қиялымыз бар енді шынымен де сол соның сиқырын сіздерден тағы да басқа да уақыттарда сұрап біле беру керек сияқты достықты қалай сақтап қалу керек деген сияқты жұрсын аға содан кейін иә жалпы достарыңыздың көп екенін білемін ал енді мысалы үшін өмірде сіз көптеген адамдармен араластыңыз ғой сыйластыңыз бірақ та сол сыйласқан кездегі сол азаматтың азаматтық жалпы ішіндегі рухани жан дүниесі өзіңіздің көңіліңізден әбден шығып бірақ та қарым қатынасыңыз аз болып сол адаммен дос болған жақсы еді ғой деген сияқты бір ойда қалған қапыда қалған сияқты бір өмірден кейде тіпті өтіп кеткен азаматтар бар ма бар ғой менің ең жақын достарымның бірі нұртілеу иманғалиұлы еді мен оны 30-ға келмей тұрғанда танысқан кейін телевидениеге ауысып келгенде ол менің қарамағымда 20 жылдай жұмыс істеді кейін ол телерадио корпорациясының төрағасы болды да мен оның қарамағында 2 жылдай жұмыс істедім соның кейде қадіріне жетпей қалдым ба деп те ойлайсың бір қол үшін созатын кезде созбай қалдым ба деген сияқты ал енді менің өмірзақ сәрсенов деген кәрі досым бар менен 9-10 жас үлкен соның адамға деген қамқорлығы менің жүрегімді жылытады достыққа адалдықты сақтап адамбыз ғой отбасыңда әртүрлі шаруалар болып жатады бала шағаңа қатысты соның бәріне жете үңіліп қолын созып осы алдыңғы күні ғана жолығыстық сен маған бұрынғыдай тым жақын жүрмейсің ғой дейді мен айтамын ойбай өмеке енді тіршіліктің арпалысында жүріп кейде сыртта жүріп қаламыз сіз үлкейдіңіз жасыңыз келгесін ауырмай сырқамай тұрмайсыз оған бөгетпін оны ғой дейді сен кез келген уақытта менің есігімді теуіп кіретін досымсың ғой жақын жүрейік бір бірімізге деп бауыр тартқанда ішің жылып қалады мені әсіресе жас кезімде қолтығымнан демеп шаруаларымды ілгері басып сүйреген достарым болды мына ұлытау ауданын басқарды 25 жыл серік тілеубаев деген досым бар солар айтқаныңды ойлағаныңды айтпай біліп құрақ ұшып мәселе ол бірдеңе алған бергенді емес қой жаңағы ықылас пейілін айтып жатырмын болмаса бір бәйменов мұхтар деген досым болды сонымен қатар соңғы 20 жылда қашықтап кеттік өйткені ол да бір маған адал берілген досым еді бірақ мынау дін жолын қуалаңқырап кетті де мен бәлендей жайнамазы жайлап болған маңдайым сәждаға ұрып жара қылған діндер бола алмадым оларға ілесе алмай қалдым ақиқаттың қайда екенін іздейсің де жүресің ғой енді толстой айтып кетіпті ғой ақиқатты іздеген адам түбінде табанын тірейтін жер ислам діні деп ол ислам дінінде табанын тіреді де мен табанымды тірей алмай сол екі ойлы болып сәрі болып ілесе алмай қалдым мысалы бірақ мынау ескі сезімдер жақын қатынастар ойға түскенде ішің удай ашиды
айсон, ыңғайына жығылуым керек пе деген сияқты. Осындай. Керемет, е, достықтың қадірін түсінетін адам ғана айтылады ғой, сіз сияқты көп адам ондай нәрселерді бұғып, тығып айтпауға тырысып жатады. Жұртынаға содан кейін жалпы енді сізді де мені де мазалап жүретін бір сұрақтардың бірі қазіргі таңдағы ана тіліміздің жағдай деп ойлаймын. Сіз қазақ тілі үшін көп күрескен азаматтардың бірісіз. Енді мысалы үшін енді кеңес кезіндегі біздің тілімізге деген көзқарас, қарым-қатынас мүлдем басқа болған екенін айтпаса түсінікті. Енді одан кейін тәуелсіздік алғаннан кейін 10 жыл ары-бері көп адам түсініксіз болды. Мен мысалы үшін өз басым осыдан 20 жыл бұрынғы, немесе дәл қазіргі халықтың, енді мемлекет жағына бармай-ақ айта берейік, халықтың, елдің осы тілдің жағдайын жасауға деген ықыласы, іс-қимылы қалай еді? Қазір халық осы бағытта түзелді ме, түзелмеді ме? Қалай енді қойшыға, қор жылқышыға жүр болған тақырып қой. Иә. Тілдің жағдайы деген. Тіл жоғалған ұлттың өзі де жоғалады деп Ахмет Байтұрсынов айтып кетті. Біз тіліміз жоғалды ойналып қалып кеше. Мынау айтыс дегеннің өзі осы тіл үшін күрестің майданының ортасы ғой деп ойлаймын мен. Тұтас бір академияның, тұтас бір институттың, тіл білімі институтының жұмысын атқарып келе жатыр. Бірақ кеше күмәнде болды кезде. 80-90 жылдары мен бір сұхбатымды жақында қайталап көрдім. Бұл айтыс 21-ші ғасырға бармайды деп баласып сауы кесіген екенмін. Өзім. Өйткені бетіміз бұрылып кетті оған білдім. Балаларды балабақшадан бастап орысша тәрбиеге бердік. Сол күрес әлі жалғасып жатқанмен нақты нәтижесі болмай тұрған қарныңды ашырады. Мен былтыр Нұр Отан партиясының өткізген праймеризіне қатысып қаттырақ айтып жүрдім даусым жеткен жерге дейін. Тілді қазақтың тіліне мемлекеттік мәртебе беру өз елінде өгейшітудің бірден бір жолы. Осы тілді орнықтыруға мемлекет жыл сайын қаржы бөліп өтеді миллиондаған, бірақ нәтижесі жоқ. Одан гөрі ештеңе жұмсамай-ақ тілді орнықтыратын бірден бір жолы елдің бірінші басшысы қазақша сөйлесін дедім. Әсіресе шетелдерге шыққанда, халықаралық ұйымдарға барғанда бәрібір оның сөзін аудырмаш аударып беріп отыр. Неге ол бөтен елдің тілінде сөйлейді? Өзінің ана тілінде сөйлеуге шамасы келетін адам тілді меңгеріп алған. Сол сөйлесе ақжағалылардың бәрі қазақ тілінде көшер еді. Бірімір министр де, министрлер де, әкімдер де қазақша сөйлей бастар еді. Неге сол кісі осылай өзінің ана тілін төбесіне көтермейді деп? Бірақ жақында осы президентіміз Кореяға барып келді. Мен ақпараттардан оқыдым, сол елдегі кездесулердің бәрінде қазақша сөйлепті. Сен қозғалды ма деп ойлаймын. Бірақ соны талап қоя білсе, жоғарыдан басталады барлық. Лезде оңай. Мына үлкен қызметтерге мемлекеттік қазақ тілін меңгермеген адамдар жұртпайтын бір принцип жүзеге аса бастаса, адамдардың ыңғайлануы оп-оңай болады деп ойлаймын. Ал енді әлі оңып тұрған ештеңеміз жоқ. Бізден басқа бірде бір ел жоқ екен әлемде. Өзінің парламенті мәжілісін өзге елдің тілінде өткізетін. Қазақ тілі тұрғанда. Талай фактілерді көріп жүрсің ғой енді. Тіл үшін шырылдаған жігіттер де аз емес. Мысалы Қазыбек Исаның осы тіл үшін күресі неше жылдан бері шайқасып келе жатыр, нәтиже бермесе де. Осы ұлттың санасы оянатын уақыт болып, бір сілкініс керек, ол сілкініс қашан болады? Бұл өзі әлемдегі ең бай тілдің бірі екен. Сөздік қоры жөнінен лексиконындағы араб тілі, қытай тілі және қазақ тілі ең сөздік қоры бай тілдер. Бұл енді бұрын жай ауызекі қарым қатынас тілі болса, енді бұл қазақ тілінің ғылым тілі болатын уақыты болды. Өйткені ғылымға арналған сөздік қорымыз қалыптасты. Әр сала, ғылымның сала-саласы бойынша қаншама сөздіктер шығып жатыр. Жоқ болса қайдан шығарады? Бар ғой енді. Ғылым тілі, өнер тілі болды. Аса көркем тіл. Тіпті мен сізге айтайын, бұл поэтикалық,
өлем тілі. Үйдейтін себебім, кезінде Қадыр Мырзаевқа осына есіне салғанымда таң қалып еді. Шынды да солай ғой деп. Мына тілді жасайтын атау тұлғалы етістіктер мен зат есімдер қазақ тілінде ұйқаспен жаратылады. Әуелгі тұлғасы. Оны қалай екен. Өлімге икемделіп тұрған тіл. Поэзия тілі бұл. Жаңағы сөзім түсінікті болды ма? Атау тұлғалы заттардың барлығы өте бір-біріне бір қарап арқылы жаңа сөздер құрылып жасалған. Есік десеңіз, бесік кете береді осылай. Кез келген қалай сөзге бұл өлеңге өте қолайлы тіл. Осындай бай тілді шығара алмай отырмыз жарыққа. Енді ана сөздік қоры жағынан Әуезовтің біздің ұлы жазушымыз ғой. Соның қолданған сөздері Шекспирдің қолданған сөздерінен сан әлде қайта көп. Жаңағы синоним сөздер, бай тіл ғой. Осы тілмен мақтанып, осы тілді құшақтап, осы тілмен жарқылдап жүрудің орнына. Енді кейінгі, тәуелсіздіктің кейінгі 30 жылда туған жастар осы тілді өзінің негізгі ана тілі қылып қолдануына уақыт болды ғой. Бірақ сол жаңағы бұрынғы ескінің көзін көрген балаларын әлі орысша оқытып жатыр. Кеше ғана мен әлеуметтік желілерден оқыдым. Аралас мектеп деген толып жатыр екенбіз. Аралас мектеп деген ол тілдің тамырына балта шабатын. Олар бәрібір басқа тілде сөйлеп шығатын балалар ертең. Енді қайдан білейін? Бұл тілдің бағы ашылған кезіміз көреміз бе, көрмейміз бе? Үмітті онша көп емес. Енді әрбір әулеттің өзінің де бастаған дұрыс па деп ойлайсың? Қазіргі таңда мысалы үшін анау әлеуметтік желілер, YouTube-тағы барлық контенттің бәрі балаларға орыс тілінде болғаннан кейін, сол орыс тілін көреді де, балалар өзінің үйінде шүлдірлеп орысша сөйлей бастайды. Ал орысша сөйлегенін ата-анасы түсінеді де, оның орысша сөйлегеніне қазақша жауап бер, мен баламды қазақшаға баулаймын деп ойлайды. Ал шын мәнінде айналып келген кезде ол баланың орысша сөйлегенін түсінбей қою керек деп ойлаймын мен. Себебі тілді үйрену қайдан пайда болады? Мұқтаждық пайда болған кезде тілді үйрене бастайды. Мұқтаждық жоқ болса адам не үшін үйренеді? Себебі басқа тілді үйрену, басқа тілде сөйлеу деген ол кәдімгідей еңбекті талап ететін нәрсе ғой. Мен де тура өзім құсап осы отбасынан басталады деп ойлайтын едім. Иә. Олай емес екеніне көзім жетті. Отбасы емес, орта қалыптастырады екен. Мысалы біз мен бір немеремді үйде төртке келгенше үйде тәрбиеледік. Бақшаға бермедік. Тілі қазақша шықты, өзімізбен кәдімгі қазақша сөйлесіп жүрген баланы төрттен асқаннан кейін бір қазақ бала бақшасына бердік. Үш айда сол бала орысша шүлдірлік болды. Мектепте қазақша бітірдік, мектепте де сол қазақ мектебі болғанменен мен балалардың ата ана жинасында анда-мында барамын, байқаймын балалардың барлығы осы көше тілі. Ол отбасына қанша талап қойдым дегенмен енді арасында болатын шығар. Қоғамның беті бұрылмай тұр. Тілді. Тілін қалыптастыратын ортаның барлығы орысша сөйлейді. Қажеттілікті қай тудырасың енді? Қажеттілік орыс тілінде болып тұр. Сол көшкелесеміз деп балдарды лақтап жүріп, сол қалай орыс болғандарын білмей қалады. Бұл бір қасірет. Қасіреттің қасіреті ғой шынымен де. Көшеге шықсаң қазіргенде өзіміздің Алматыда сөйлесіп жүрген адамдардың 70% орыс тілінде сөйлесіп жүреді ғой. Одан көп болмаса. Одан көп болмаса аз емес. Қазақ тілін біліп тұрса да, басқа тілде сөйлеу деген бір әбден қанға сіңіп кеткен сондай бір. Енді ол кеңес кезінде тәуелділік болды, соған мұқтаждық болды, соған деген итермелеу болды, соған деген. Енді неге мұқтаждық неге тумайды енді? Сон мен түсінбеймін жұртынаға. Құдайға шүкір әйтеуір бүгіленді. Балалардың әліппесін қайтарды мына Аймағанбетов келіп. Иә. Әліппені қазақша оқымаған балдар қалай қазақ болып шығуы мүмкін? Енді кіргізіп жатыр ғой. Нәтиже беретін шығар деп үміттенгім келеді. Енді ол бірнеше буыннан кейін барып келетін нәрсе, ол балалардың әліппеден білімін алып, шынымен де әліппеге негізделіп, қазақша сөйлеп кетіп, ертең мектеп бітірген кезде де қазақ тілді білімге талап қоятын болса келуі мүмкін. Ал жаңа сіз өзіңіз айтып отырғандай, ғылым тіліне айналу керек болу үшін біздің ол қазақ тілінде таза сөйлей алатын, бірақ та басқа тілде өкінішке орай білім алған адамдар керек қой. Ал қазіргі әлемдегі бүкіл білімнің тілі ағылшын тілі болып тұр ғой.
ағылшын тіліндегі мағлұматты зерттемесең, тек қана қазақ тілінде білім алып, ғалым бола алмай қаласың. Енді кәсіпкерлік саласында да, мысалы, өзің кітап жаздың. Өте маңызды деген. Кәсіпкерлік саласында да икемі келіп тұрған тіл екен, ол бәріне тілі жетіп тұр. Кез келген ойды, орамды жеткізіп айтуға оның шамасы келіп тұр. Бірақ осыны қолдануға қажеттілікті қалай туғызуға болатынын мен түсінбеймін. Енді біз өз тарапымыздан соны тудырып, мысалы үшін қазақ тілін білмейтін адамдарды жұмысқа алмауға тырысамыз, иә? Сонда сен біреусің. Иә, біреуміз. Енді басқаларға да ол өзінің әсерін тигізеді шығар. Бірақ енді қараңызшы, қарындаштыратын нәрсе, біз мысалы үшін бір салаға маман іздейтін болсақ, білікті маман іздейтін болсақ, ұлты қазақ, ал тілдерді игергенде орыс тілі ана тілім, яғни русский язык родной деп жазып қойған резюмесіне. Сондай азаматтар кезігеді ортамызда. Ұлты қазақ, бірақ та русский язык родной, ана тілім дейді орыс тілін. Қазақ тілін жазып қойған со словарем деп ұлты қазақ адамдар. Не істей аламыз? Енді күні кеше ғана, мысалы үшін бізде мынау ақпараттық технологиялар деген бар. Сол жерде мысалы үшін енді көп азаматтар сол орыс тілінде білім алған азаматтар. Өкінішке орай басқа салаларда қиналсақ та, мысалы үшін қазақ тілді адамдар табылатын болсақ, сол ақпарат технологияда енді әлсіз болып қаламыз. Осыдан екі күн бұрын солармен жиналыс жасадым, орыс тілінде жүргізуге тура келді. Себебі 50%-ға жуық адам қазақ тілін тек қана ауызекі деңгейде ғана түсіне алады. Олармен бизнестің тілінде жаңағы талап қоятын тілде, тапсырма қоятын тілде сөйлеу үшін орыс тілінде сөйлеу керексің. Осы ғой енді барлық уайымымыз. Халықтың беті әлі бұрылмай тұр. Ана тілінде тәрбие беруге. Өзге тілде білім алып шыққан бала, ол сенің ұлтыңның өкілі емес. Сол қай тілде сөйлейді, сол ұлттың өкілі деп ойлауға толық негіз бар. Әлихан Бөкейхановтың айтқан сөзі сол ғой. Жаңағы өзге тілде білім алған адам сол ұлттың. Солай. Мен сол ұлттың сөзін қайталап отырмын ба? Мен де демек. Мен өз ақылымды келдім. Дұрыс айтасыз. Енді екінші бір сөзінің соңында қозғай кетейін. Қазір ақша кімде? Негізінен ақша біздің республикада орыс тілді адамдардың қолында. Сен сияқты екі тілдің теңізінде еркін жүзген ауқатты адамдар аз. Біздің мынау айтыс әлі сол сүйеуге, демеуге зәру ғой. Жаңағы орысша тәлім алып, орысша кәсіп жүргізіп жүргендер ақшасы барлар сіздің айтысқа пысқырып та қарамайды. Өйткені мұның дәмін алып талғамаған, айтыстың не екенін түсінбейтін, одан ләззат алмайтындар айтысты қайтсын. Мен мысалы өзім негізгі айналысқан шаруашылығым айтыс болған соң осы менің қабырғама батады да жүреді. Түні күні өзің де бір бастама көтердің. Осы айтыстың төңірегінде топтасайық. Кәсіпкерлер бір адам шамасы келмейді ғой. Бәріміз бірлесіп бір қор ашайық дегендей бастама көтерген. Кім сені қолдады? Бірде бір адам қабылдады. Ешкім де қолдаған жоқ. Өйткені ақиқат солай. Осы жағдай өзгермесе білмеймін енді. Мына індеттің кезінде қазақтың тілінің уызын емген, қазақ руханиятының көшін бастаған талай абзал азаматтар кетіп қалып жатыр. Мен қазір бір жұртты қаландай деп сезінемін өзімді. Кешегі Қабдеш Жұмәділовтар, Есенғали Раушановтар, Жәркен Бөдешевтер қазақ прозасы мен поэзиясының беткісі майталмандары еді. Қаншама солармен төңіректес адамдар кетіп қалып жатыр. Солардың жұртында қалып, қазақтың қара қосын күзетіп жүргендер, сізбен біз азғантай болып қалдық па деп қорқамын. Енді ары қарай не болатынына көп нәрсе алдағы күмәнді. Бірақ үміт үзуге болмайды ғой. Күресу керек. Бұл күрескерлердің заманы. Күресетін адамдардың заманы. Дивандағы батырлардың емес, қоғамның көшін бастайтын адамдардың заманы туды. Білмеймін, салғыртпыз барлық мәселеге. Жақында айтуға болады ма, болмай ма? Маған ұлттық қауіпсіздік комитетінің бір қызметкері қайта-қайта келіп жүр. Осы қоғам өзгеріс керек дейді, жаңа өзің өзгерістен бастадың, өзгеріс керек. Өзгерістерді бастау үшін көшбасшы керек. Сіз көшті бастаңыз дейді маған. Мен айтам, қарағым, мен базардан қайтып кеткен адаммын ғой енді. Әлі пікірлесіп жатырмыз. Өзгеріс керек, соны бастау керек. Бастайтын адам қалмады қазақта деп сөйлеседі.
шын мәнісінде де өте аз. Өкінішті. Бірақ кім біледі, мына жаңа толқын жас ұрпақ келе жатыр. Солардың арасынан ұлттық қаны басына шапқан үңгірде жүрген азаматтар шығатын шығар жарыққа деп ойлаймын. Алла сол күнге жеткізсін. Рахмет, мені шақырып сұхбаттасып. Рахмет. Бұл айтып жүрген әңгімелер. Рахмет. Біразымыздың көкейіміздегі сөздерді айтып отырғанбыз. Сізбен әңгіменің әрқашан қызық қой. Сіздің енді бүгін көп қалжыңдаған жоқпыз. Бүгін бір салмақты сөйлестік. Оның өзі де қызық. Жүрсін ағаның айтқыштығы бәрімізге бәрім. Аман болын Жүрсін аға. Сіздің жүз жасаған тойыңызда сіздің шапаныңызды кием саманшылық болса бәріміз. Мен сенің айтыстың думандарында жолығып жүргім келеді. Жолығамызға міндетті. Баладос болғым келеді дедім. Иә. Сол баянды болсын. Рахмет, Жүрсін аға, рахмет.